Достар, сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Ең бірінші каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. 68-ші сабақ амоним дегеніміз не? 14-ші жаттығудағы мәтінмен танысайық. Балалар шу ете қалды. Таза жеңіз, таза жеңіз. Жарайсың Ертай. Бәрі Ертайды қаумалап құттықтап жатыр. Алпамыспен ешкімнің жұмысы жоқ. Күресті қызықтап қыздар да тұр екен. Ұят-ай деп ойлады Алпамыс. Қыздардың көзінше жеңіліп қалғанымды қарашы. Сол оқиғадан бері Алпамыс күн сайын жаттығатын болды. Ертаймен қайта күресуге мықтап дайындалып жүр. Қазірдің өзінде Алпамыстың бұлшық еттері білеуленіп, денесі ширығып қалды. Алпамыс намысқой бала. Болашақта ел мақтайтын жігіт болатын түрі бар. Мәтін мазмұны бойынша бір-біріңе сұрақ қойыңдар және жауап беріңдер деген тапсырма берілген. Және мәтінге ат қояйық. Жеңіс әлде намысқой бала? Әрине намысқой бала деген нұсқаны таңдаймыз. Өйткені бұл жерде Алпамыстың намысқа тырысып жарысқа дайындалуы туралы айтылған. Мәтін бойынша бірнеше сұрақ құрастырып көрейік. Мәтін кейіпкерлері кімдер? Ертай, Алпамыс және оны бақылап тұрған қыздар. Күресте кім жеңіске жетті? Ертай. Алпамыс не үшін ұялды? Алпамыс қыздардың көзінше жеңіліп қалғандығы үшін ұялды. Бұл күрестен кейін Алпамыс қандай шешім қабылдады? Ол күн сайын жаттығатын болды. Күнделікті жаттығу нәтиже берді ме? Әрине, Алпамыстың бұлшық еттері білеуленіп, денесі ширығып қалды. Алпамыс қандай бала? Алпамыс намысқой бала. Ол жеңіліп қалған үшін намыстанып, күнделікті жаттығып, денесін ширатты. 15-ші жаттығу түс сөзінің әр мағынасына сөйлем құрап жазамыз. Бірінші түс әртүрлі бояу. Екінші түс деген сөздің беретін мағынасы бұл іс-қимылдың атауы. Айназ суреті әртүрлі түске бояды. Ержан көліктен асықпай түсті. Міне осындай дыбысталуы бірдей, бірақ мағыналары мүлдем басқа сөздерді амоним сөздер деп атаймыз. 16-ші жаттығу сөздердің мағынасын түсіндір. Олардың әрқайсысына екі түрлі мағынаны білдіретіндей сөйлем құра. Ең бірінші бас, демек бұл жерде бас іс-әрекетті білдіреді. Аружан жерге түсіп қалған ойыншықты аяғымен басып кетті. Бас деген сөз тағы да заттық атауды да білдіреді. Мысалы, таудың басы. Таудың басында әлі де әппақ қар жатыр. Екінші өкпе деген сөз. Бірінші мағынасы адам дене мүшесі. Енді оған сөйлем құрайтын болсақ, адам өкпемен дем алады. Келесі мағынасы өкпелеу, наздану. Маржан әпкесі саябаққа бірге ертіп кетпегені үшін оған өкпелеп қалды. Үшінші ат деген сөз берілген. Бірінші мағынасы ат дегеніміз жануар. Ат ердің қанаты. Екіншісі ату іс-әрекетті білдіреді. Нысанаға оқты дәлдеп атты. Төртінші жүз деген сөз заттың санын білдіретін сан есім. 100 теңгең болғанша 100 досың болсын. Келесі беретін мағынасы жүзу іс-әрекетті білдіреді, яғни суда жүзу. Естай суда өте жақсы жүзеді. 17-ші жаттығуда қарамен берілген біз деген сөздің мағынасын түсіндіреміз. Дүкеннен біз, іздедік біз. Бірінші біз деген бұл жерде есімдік. Екінші біз деген сөздің мағынасы тоқыма тоқитын біз. Екеуі де бірдей айтылады, жазылуы да бірдей, бірақ мағыналары мүлдем басқа амоним сөздер. 18-ші жаттығу ойлан тап. Мұз айдында 7 бала асыр сап жүр сырғанап. Сырғанамай 2 бала жағалауда тұр қара. Енді осы бар баланың санын айтсаң жарадың. Қарамен берілген қара деген сөздің амонимін табатын болсақ, қара деген түс атауын аламыз.
Мысалы, қарап тұрған бір баланың аяқ киімінің түсі қара екен. Берілген тапсырмаларды толықтай орындап болдық. Сіздерге түсінікті болды деген ойдамын.